Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде праймериз хабары. Біз әдеттегідей праймериз 2020-ға қатысып жатқан үміткерлерді студиямызға шақырып отырмыз. Бүгін сайлау алды бағдарламаларымен танысып, ашық пікір сайыс жасама ойымыз бар. Олында студия қонақтарымен танысып болыңыздар. Ұлағатты ұрпақ қоғамдық қорының президенті Жәнібек Әлікен және ақын Жетісу газетінің тілшісі Мақпал Мыса. Бүгін студиямызға қош келдіңіздер. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Қонақтарымызға қояр сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі экранда көрсетілген. Қадірлі қонақтар, енді барлығымыз білеміз, сіздер қазір праймериз 2020-ға қатысып жатсыздар. Бірінші сұрақ, ортақ сұрақ, қандай мақсат? Қандай мақсат мүддені көздеп отырсыздар? Әуелі сөз басын мен Расул Хамзатовтың сөзімен бастайын. Өйткені шығармашылықта осы руханияттың әдебиетін жүгін көтеріп жүгіннен кейін сөзді сондай ұлағатты сөзбен бастағым келіп тұр. Ұлтының қамын ойламаған адамның қамын ұлты да ойлауға тиісті емес. Бұл қазір еліміздегі әрбір қазақстандықтың, әрбір жастың көкейіндегі сөз, яғни ол жанды сөз болу керек. Сондықтан мен өзімнің үлесімді қоссам деп келіп отырмын. Осы еліміздің жаңа тарихи дамуына, жаңа көзқараспен, тың серпінмен өзімнің ойларымды ашық жеткізіп, және ұсынғым келді. Жүз жаңа есім кезінде көптеген жастармен кездестім осы республикада, жалпы облыста, ауданда. Жүз жаңа есімдегі жастың бірі ретінде мен сол жастардың атымен келіп өз ойымды білдіргім келіп отыр. Жақсы. Жәке, онда сіз қысқаша мақсатыңыз? Енді әлгі сайлау болды тұғырнамамды көрсетілгенде, әлгі мемлекет ол ортақ үйіміз, бір атқарушы үкіметтің бір жеке меншігі емес. Егер мемлекетке ұлтқа қызметте етемін десеңіз, кез келген салада жүріп жұмыс істей беруге болады. Енді біраз жасалған жұмыстар бар, енді өзіміздің қордың тарапынан. Енді соған осы праймериз деген жалпы тағы бір мүмкіншілік, қосымша тың серпін беретін секілді өзіме көрінді. Жаңа жобаларды іске асыруға бір механизмдер, рычагтар сияқты нәрселерге қосымша болсын деген, ары қарай өзіміздің ұлағатты ұрпақ жобасын да жетілдіруге, соны қанатын кеңейтуге осы праймериз бір мүмкіншілік, және де істеген ісімізді тағы да бір көппен ортақтасу, бөлісуді сияқты сондай ниеттермен түсіп жатырмыз. Енді Жәнібек мырза, мынау билікке, мемлекеттік қызметке жаңағы қазір мақсатты түрде жаңағы үміткерсіздер ғой, мысалы. Осы ретте неге Нұр Отан партиясын таңдадыңыздар? Енді Нұр Отан партиясы қазір елімізде бірден бір, біріншіден бұл билеуші партия. Одан кейін шындап келгенде әлгі билеуші партия болғаннан кейінде бұған бір қазір осыған балама ретінде бір күшті, әл қуаты мол басқа партияны көріп тұрған жоқпыз. Және де Нұр Отан осыншама жылдардың ішінде салыстырмалы түрде атқарған жұмыстары, ол көз жұмуға болмайды, үлкен жұмыстар атқарды. Және де оның соңғы қорытындысы осы пандемия кезінде еліміздегі әрбір отбасыға қаржылай және де азық түліктей көмектескен осы бірден бір партия осы Нұр Отан болды. Сондықтан енді елге былай көмектесіп жатқан партия, біздің де жалпы мақсатымыз осы елге бір жақсы жетсін, көмектесудің бір жақсы жетсін шығу. Сондықтан осы Нұр Отан партиясын таңдадық. Түсінікті. Онда мына қазір енді көрерменнен де мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Енді ертең мына праймеризден өткеннен кейін ары қарай кәдімгідей депутат болып жатсаңыздар, кәдімгідей қоғамдық саяси өмірге белсенді түрде араласуларыңыз керек. Осы ретте мысалы бұған дейін сіз халыққа пайдасы тиер қандай жұмыс атқардыңыз? Әрине әртүрлі салада қызмет жасағаныңызды білеміз, бірақ осы қоғамдық мүмкін бір саяси мәселелерде өз үніңізді, ойыңызды қостыңыз ба? Енді жалпы саясатқа араласып көрдіңіз бе деген сұрақ қоямын. Саясат деген негізінде әлгі тек қана билікке ұмтылу емес. Саясат дегеніміз қоғамды жақсартуға белгілі бағытта жұмыс істеу, қоғам жақсы болсын деген ниетте. Сол қоғам жақсы болса екен деген әлгі біздің саяси бағдарымызды осыдан 100 жыл бұрын алаш арыстары айқындап берді ғой.
Соның ішінде көсеміз, ұлт көсемі Ахмет Байтұрсынов, жастардың оқу тәрбиесі түзілмей, жұрттың тәрбиесі түзілмейді дейді. Сондықтан біз елімізде осы Шалғай ауылдарда, өзіміздің өскен өңір Райымбек ауданында, жақсы оқитын балаларды білімге ұмтылдыру мақсатымен 2000-ға жуық балаларға жақсы оқыған үшін шәкіртақы үлестірдік өзіміз қоғамдық қордың атынан. Одан жоқ жақсы оқитын балаларды таным көкжиегі кеңесін деп мына елордамыз қазір Нұр Сұлтан қаласын аралатып, одан кейін балалар әлгі бәсеке қабілетті өссін деп жаңа арнаулы кабинеттер, одан кейін арнайы олимпиадалар жүлде қоры, одан кейін жүрегі отанға байланысын, отан сүйгіш болсын деп жырлар, жырдастандар секілді. Одан кейін әлгі мүмкіндік шектеулі ерекше туған балаларды қамқорлық қалып 80-ге жоқ балаларды, оларға арнайы кабинеттер. Сонда секілді енді істеп жатқан дүниелер көп. Яғни бұл демеушілердің қаржысы мен, иә? Иә, демеушілердің кәдімгі елім жерім деп соққан азаматтармен бірлесе отырып осындай жұмыстар жасалынды. Мақпал ханым, осы жерде сізге сұрақ. Енді расымен де барлығымыз осы ауылдарда осындай бір шаралардың жүзеге асып жатқанын білеміз. Ауылдың жастары бірігіп, анау класстастар бірігіп келіп, ауылда ананы тұрғызып кетіпті, мынаны жөндеп жасап кетіпті деген сияқты, кезіндегі туған жерге туыңдық деген сияқты бір бастама болды ғой. Бұл әрине жақсы ғой, бірақ мемлекет не істеу керек? Мұны мемлекет жасау керек емес пе деген сұрақ заңды түрде туындайды ғой. Сіздің ойыңыз? Мемлекет ол бізбен сіз, мемлекет ол жастар, мемлекет ол халық. Сондықтан менің ұстанымым, кез келген әрекет мемлекет пен ұлт үшін қызмет етуі тиіс, яғни пайдасы тию керек ұлтқа да мемлекетке де. Бұл керісінше біздің қанымызда бар дүние. Былтырғы жылы біз волонтерлар жылы деп алдық қой. Қанымызда бар дүние, бұның бәрі жаңағы ауылдық жерлерде әртүрлі осындай ұйымдасу арқылы жүзеге асырылып жатқан шаралардың бәрі керісінше олардың елге, жерге деген махаббатынан туып жатыр. Кейінгі ұрпаққа, яғни одан кейінгі өздерінің буындарына көрсетіп жатқан үлгі. Бұл жерде мемлекетке қол жаюдың, мемлекетке бір қарап қалудың қажеті шамалы. Керісінше әрбір азамат ең бірінші өз туған жерінің патриоты болуға тиіс. Ол өз үшін дамыса, өз үшін білім алса, еңбек етсе, ол мемлекетіне сөзсіз пайда келеді деген сөз. Меніңше қазір білесіздер, жаһандану процесі әрбір адамның арасында жүріп жатыр ғой. Сондықтан әрбір адамның бәсекеге қабілетті болуға толық мүмкіндігі бар. Яғни ешқандай кедергілерге қарамау керек. Ал бүгін қандай кедергі бар? Әртүрлі, мысалы, жаңа кәсіпкерлік ашу, шағын және орта бизнесті дамыту, қазір ол жөнінде тағы да сөйлесеміз. Жалпы жастардың білім алуына, ары қарай қозғалуына бірінші өзінің күшігер болу керек. Сіздердің жалпы екеуіңіздің де сайлау алды бағдарламаларыңыздың көп тұстары сол жастарға қатысты ғой деймін, қысқаша таныстыра кетсеңіз. Қандай бағыттары бар, қандай мәселелерді шешкіңіз келеді? Жалпы аймақтың дамуының басты шарты менде жастар, яғни жастардың ішінде де ауыл жастары, ауыл жастардың әлеуетін көтеру. Қазір білесіздер, қалаға жөңкіліп көшіп кетті жастардың көбі, ауылда тіпті жастар табу мүмкіншілігі болмай тұр. Көп ауылдар қаңырап қалды, иә? Иә, бірақ енді осы пандемия кезінде біз көп нәрсенің жаңағы бетін айқын көрдік. Нені керісінше қалалықтар ауылға ағылды. Әртүрлі көп адамдар жан керек болғанда ауылға қашты ғой, былай ашығын айтқанда. Көп, мысалы, әлгі алтынның қолда барда қадірі жоқ деген сияқты қадірін ұға бастады ғой ауылдың. Табиғи өнім, тау тас, өзіміздің табиғатымыз. Сонда неге жастар ойланбасқа? Осы ауылдан өзінің шағын-шағын кәсіпкерліктен, үлкен бір ірі өндіріс орын деп айтпай қойын, шағын жаңағы өзінің кәсібін бастаса, білім алса, соған мүмкіндік жасасақ, өз игілігімізді өзіміз көрсек, шетелдіктер емес және де басқа шеттен келгендер емес, өзіміздің сол ауданда тұратын халықтың әлеуетін көтеру үшін жастарға мүмкіншілік жасау керек. Бірінші, кәсіби білім, жаңағы тұрақты табыс көзі, жаңа жұмыс орындары, шағын және орта бизнес, әрине олардың тіршілік етуіне, өмір сүруіне қажетті объектілері салыну керек. Бұл жаңа инфрақұрылым, одан кейін мәдени орта. Жалпы мен сізге айтып өтейін, қала мен ауыл жастары саналық деңгейі қай кезде бірдей болады? Ол мүмкін емес деп айтып жатады ғой. Қалада бәрі бар, иә? Біз сыртқы формаға қарап тұрмыз, ал негізі ішкі формасына келсек, ауыл деген ең қасиетті, ең береке өнердің нағыз тынып тұрған ортасы. Саналық сілкініске ол бірінші кітап.
руханият. Яғни, әрбір ауданда үлкен Ақшанқай заманауи үлгіде кітапхана болуға тиіс. Ал сол кітапханаға баратын жастар бар ма? Қазір енді мынау көпшілік кітап оқымайды, руханияттан алшықтап кетті, мынау күнделікті жаңа технология, сонымен уақыт өткізіп жатыр. Жаңа туған баланың өзі телефонның тілін біліп өсе де, не істеу керек оны, мысалы енді? Кітапхана болғанда бұрынғы сіздің ойыңыздағы кітапхана да емес, кәдімгі айтып отырмын ғой. Заманауи қажеттіліктер ішінде интернеті бар, кәдімгі коркинг орталықтары бар, келгенде жас өзінің қажетті ақпаратын алып, кітап оқуына мүмкіншілік болатындай демалып, кофесін ішіп деген сияқты, сондай форматта ұсыну керек. Сонда ғана неге кітап оқымайды, кітап оқиды? Біз жалпылама халықтың атынан айтпай-ақ қояйық, кітап оқитын жастар бар. Және олар көп нәрсе білгісі келеді, ауыл жақта білесіз ғой. Сауат жетіспей жатады, өзінің құқын қорғай алмай жатады, немесе жаңағы тіпті кәсіпін ашу үшінде оған белгілі бір дәрежеде жаңдай мастер-класстан өту керек. Маманда жетіспейді ауылда. Мен сол жастарды керісінше ауылға әкелудің, немесе ауылдағы жастардың қалаға бармайық, сол өз жерінде оқып, қазіргі заманға лайықты мамандық алып шығуына ұсыныс жасап отыр. Яғни бұл жерде мемлекет тарапынан жағдай жасалыну керек, арнайы бір бағдарлама жасалып. Жалпы мемлекет тарапынан тегін гранттар, субсидиялар дейміз, жер берілсе, содан кейін партияның да өзінің сайлауалды бағдарламасында бар ғой, тұрғын үй мәселесі дейді. Ауылға да әрбір жасқа тұрақтап қалу үшін үй керек, ертең ол үйленеді, әртүрлі демалыс отбасылық орындар керек, балабақша дейміз, балалар дамыту орталықтары, ойын алаңдар деген сияқты объектілер керек. Жәнібек мырза, енді осындай жаңағындай жағдай жасалса ауылда, ауылға жастар бара ма, ауылдың халық саны көбейе ме, қалай білесіз? Әлде сіздің өзіңіздің тың идеяларыңыз, ойыңыз бар ма? Ауылға жағдай жасалу керек. Өйткені ауылды баяғыдай әлгі тек қана бір мал мен әлгі етпен басқа егістің жекізаты ретінде қарауға болмайды. Ауылға кәдімгі мәдени орталықтар үшінмен жаңа Мақпал ханым дұрыс айтады. Қаладағы инфрақұрылым ауылға барған кезде ғана ауылға баяғы көзқараспен қарауға болмайды. Оның ішінде интернеті, спорт кешендері, кәдімгі ауылдың жастары. Бізде байқасаңыз, статистика қарасаңыз, ауылдан шыққан жастар гуманитария, рухани салаға көбірек кетеді. Технология, жаңа IT технологияны меңгеру жағы қаланың жастарында басым болады. Енді қарап отырсаңыз, бұның өзі аршетінде IT технология орыс тілділі болып кетуі де соның себебі. Біз қазақ тілі IT технология, қазақ технологиясын дамыту, қазақтың компьютер, қазақтың жаңағы әртүрлі түрлі модельдер дамыту ауыл жақтан шығу керек, өйткені біздің потенциал бар ғой. Сондай нәрсе дамымай, біз енді руханиятқа ол белгілі бір жоғары саттағы нәрсе де бізде ана сатыламай, жоғарыдан бірден көтік кетіп болады. Сондықтан жаңағы шеберхана деген сияқты нәрселерің бар ауылда болу керек. Сонда ғана шынымен ауылда адам саны көбейеді, ауылдар белгілі бір дәрежеде үлкейіп, ол үлкен кентке айналып, ауылдың өзі қалаға айналса, ода тұрған ештеңе жоқ, жалпы солай болу керек. Қалаға айналуы деген бәлкі максимализм шығар, бірақ ауылдың баласы түптің түбінде тірелетін жер қала ғой, ол өсу керек, бірақ соның өзіне дайын келу керек соған. Кеше осы студия бір кәсіпкер мырза болды, сол кісінің ұсынысы бірінші жаңағы төмен пайызын несие беру керек, бизнесті жақсарту керек, оларға ақша беру керек, жер беру керек, сонда ауылды көтереміз деп отыр. Енді сіздер біріншіден руханиятты көтерсек, олардың білімін көтерсек, сол арқылы ауылды дамытуға болады дейсіздер ғой, негізгі ұсыныс. Иә. Жәнібек мырза, енді мына сіздің бағдарламаңызда бірінші пунктін қарадым, жаңағы қазақстандағы әр отбасынан ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу арқылы зиялы қоғам құру деп сіздер. Қазіргі қоғамға қандай баға бересіз сонда? Қазір қоғамда, құдайға шүкір, 90 жылдармен салыстыруға келмейді, тіпті әлгі үлкен ағаларыңыз мақтайтындай кеңестер, кеңес одағымен де салыстыруға келмейді. Барлығының үйінде машина, жақсы үйлерде тұрып жатыр, енді оны көз жұмуға болмайды. Бірақ әлгі қазақ атамыз айтпақшы, қарының ашқаны емес, қадырымның қашқаны дегенде осы руханият жағы төмендеп кетті. Кішкене өскелең ұрпақтың отаншылдық, одан кейін
жигер, отаншылдық жигер, отаншылдық рухтың төмендегі, кішкене мәдениеттің төмендегі, оны кеше әлгі кітапханалар жабайық деген сияқты әңгімелерде туындауы, сияқты тек қана бір материалдық құндылықты қуалап, есептің бәрі әлгі жалпы ішкі өнім, жалпы ұлттық өнім деген сияқты нәрселермен кетіп, ал енді сол халықтың потенциалы, сол халықтың руханияты қандай деңгейде. Кезінде әлгі Англияны бомбалап жатқанда Черчилль айтқандай, министрден қай саланы қысқарттыңыз дегенде, өнер мен мәдениет саласын қысқартып едік десе, Черчилль айтты, өнер мен мәдениетті қысқартсақ, онда неменесіне соғысып жатырмыз деп. Олдан ол кетсе бәрі бітті ғой деген сияқты. Сондай қоғам құру енді ол түсінікті. Енді осы зиялы қоғам жайлы өзіңіз бастадыңыз, Мақпал ханым, жалпы бізде зиялы қауым бар ма? Көп саяси мәселелер туындаған кезде қоғамда біз айтып жатырмыз, зиялы қауым, үлкен жаңағы ақын жазушылар мысалы осындай мәселеге қатысты өз ойын білдірген жоқ, халықтың қасында болған жоқ деген сияқты мәселелер айтылады. Сіздің ойыңыз? Бұл мәселелер бір жақты пікірлер деп ойлаймын. Жалпы өзім де байқап, үнемі бұндай елбасына күн туса да қандай жаңа қоғамдық бір дүниелер орын алып жатса, бірінші жаны күйетін ол ақындар, қолына қалам ұстаған қаламгерлер. Рухты қозғайтын, пырақтың үстінде олар сананың сілкінісін тудыратын шығармалар жазады. Әрбірден соң сіздің ана тіліңізді осы күнге дейін таза сақтап алып келе жатқан, ары қарай көркейтіп келе жатқан да солар. Ұлттың ертеңі мен бүгін үшін де алаңдайтын солар. Өйткені рухы жарымжан ұлттың ертеңі бұлыңғыр болады, ол сөзсіз. Кез келген мемлекетте ұлттық мүдде алдымен руханият болуы тиіс. Қазір жаңа сөзді жастар жайлы айтты ғой. Не түйткілді мәселе көкейімізде? Жастарымыз өзінің ұлттыққа тән болмысынан тамырынан ажырап бара жатыр дедік. Бұған тағы да байбалам салып жатқан және де тағы да осындай үн көтеріп жатқан ақын жазушылар. Оны неге көрмейміз? Біз бір жақты пікір айтуға болмайды. Ал ақын Мақпалмыса бұғанға дейін саяси қоғамдық мәселелерге араласты ма? Нақты қандай бір мәселелерде сіз өз үніңізді қостыңыз? Саяси дегеннің ішіне кіреді, яғни кез келген нәрсе осы қоғамда болып жатқан дүние маған әсер етеді. Өйткені кезіндегі Мағжанның, Сұлтан Махмұттың, Әлихандардың өзекті қазір күн тәртібінен түспей тұрғанда көтеріп жүрген мәселелер ұлттық мүдде болатын. Ал енді маған келсек, мен тарихи тақырыптарда қалам тербеп жүрген шығармашылық адамымын. Сонымен қатар елбасына күн туған, Ақтөбедегі жағдай, Қызылағаштағы жағдай, кешегі пандемия кезінде де мен ең бірінші азаматтық үн қостым, яғни ақын ретінде еңсесі түсіп бара жатқан халықты өлеңмен демедім, жұбаттым. Бұл үлкен идеология. Шығармашылық адамдар әр қашан халықпен бірге болады. Ертең билікке барғаннан кейін, билікке барғаннан осындай депутат болғаннан кейін, турасын айтайық, осы халықтан алшақтап кетпейсіз бе? Мынау шығармашылықтан қол үзіп қалмайсыз ба? Бұл сұрақ кішкене. Керісінше, депутат кім ол деген сұраққа келейікші. Депутат алдымен халықтың мәселесін шешуші адам. Ал ақын депутат болса да, болмаса да, оның ары мен ұжданы, оның арманы тек халықтың, халық деп соғады ғой енді ақын, әрбір ақынның жүрегі. Сондықтан депутат меніңше ол саяси мәселеде ұлтқа тән халықтың мәселесін шешуге көмектесетін бір құрал, яғни билік пен халықтың арасында байланыстырушы буын. Ал енді менің қаламымды ешкім тартып алмайды ғой. Қаламым ол өз алдына. Ал керісінше қосымша менің азаматтығыма үн қосатын, немесе соны ерік жаңағы жігерімді, күш қайратымды шыңдайтын, ол осы саяси мәселеде мен өзім бағымды сынап көруіме болады деген сөз. Түсінікті, иә. Бұрынғы ақын Мақпалмыса әлі ордамызда болады, халықтан алшақтап кетпейді дейсіз ғой, иә? Қазір тікелей эфирде хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Менде мынандай сұрақ болып тұр да, праймериз, праймериз деп елге жар салып, өзара дауыс беріп жатсыздар. Бұл сайлаудан Нұр Отанның беделі өсе ме? Әлі сол баяғы беделі қала бере ме? Бізге халыққа не пайда?
Бұл партия шілік сайлау тағы да қайталап өте. Әрбір даму деген үнемі процестің үстінде болады. Қазір елімізде жаңа кезең басталып жатыр. Саяси даму кезеңі басталып жатыр. Соған праймериз жалпы халықтың алдында бір құрғақ фактілермен немесе жабық түрде емес, ашық түрде өтіп жатқан дода. Яғни халықтың алдында өтіп жатыр. Жастарды тарту, яғни елдік мәселеде жұмыс дейтін озық, іскер азаматты тарту деген түсінікпен, мысалы, өз басым келіп отырмын. Мен айтар едім, жалпы осы дамудың жаңа кезеңінде біздің мемлекеттің алдында әлі де көптеген міндет бар, межелер бар, шешілмеген түйінді мәселелер бар. Біз бір орында тұрып қалуға тиісті емеспіз, және ұсақ түйек деп қарайтын дүниелер жоқ. Бұл оқиғаға әрбір жас араласу керек, өзінің ойын ашық айту керек, ұсыну керек. Міне, осы мақсатта. Мақпал хан, мен осыған дейін жаңағы сіздер көтерген мәселелер бұған дейін айтылып келе жатыр, мысалы, ауылдың жағдайын көтеру керек деген қаншама жылдар бойы айтылып келе жатыр. Мүмкін бір мәселелер әлі қордаланып жатқан шығар, шешілмеген бір мәселелер шешілді. Енді нақты, мысалы, жаңағы жұмыссыздық деп айтып отырса, жұмыссыздыққа қатысты нақты бір бағдарлама бар ма? Қалай шешуге болады бұны? Жұмыссыздық, мен сізге айтайын, ауылда жаңағы Жәнібек мырза айтқандай, ауыл іші береке малға толы дейміз. Бізде мысалы Кеген ауданында картоп өседі, тағы да басқа жемістерді өсіруге болады. Енді қараңыз, қымыз дедік. Неге біз сол қымыздың шағын кластерларын шығарып сыртқа апармаймыз? Неге құрт, ірімшік, сүт өнімдерінен? Мен үлкен бір ірі өндіріс орындарын айтпай ақ қояйын. Соның өзін кәсіп қылуға болады ғой. Әйтпесе, бірақ қырғыздың пакеттелген ашық құртын жейміз біз дүкеннен алып. Неге ол жүр, неге Кегеннің әдемі, майлы, тәтті, дәмді құртын жемеске? Бұл тағы да ойландырады, бұны жасауға болады ғой. Қалай жасаймыз? Оны мемлекет бір несие беру керек пе? Әлде әрбір жасты бар оқыту керек пе? Жалпы мемлекеттің тарапынан қазір 6% көлемінде жаңағы несие беріліп отыр. Ал көп балалына жаңағы әлеуметтік жағдай төмен отбасылар егер өзінің кәсібін ашамын десе, ол 4%. Әлі соған біз айтып отырмыз, сауат жетіспейді ауылда. Өзінің кәсіппен айланысуға белгілі бір дәрежеде сауаты жетіспей жатады. Соның айтып отырмын ғой, мастер-класс, үздік ауданнан шыққан үздік кәсіпкерлермен кездесіп, тәжірибе алмасып, кәсіпкерлер палатасы. Оны кім ұйымдастыру керек? Оны жаңа кәсіпкерлер палатасына, кәсіпкерлер палатасы, мен ұсынып отырғаным, кәсіпкерлер палатасы жанынан орталықтандырылған бір жүйе кеңсе ашылу керек жастарға. Мысалы, ауылдан шыққан 50 үздік кәсіпкерді алайық, солар мастер-класс өткізсін, 100 жас келсін де тәжірибе алмасын. Бар ғой, мысалы, өз кішкентай бір асханасын ашқан ауданда асханасын, кейін ол кафе болды, жас жігіт сонымен айналысып жүр. Ол да енді ол қадамға бірден келе қойған жоқ қой, бірнеше этаптан келді. Яғни мемлекет деп қарап отыратын заман жоқ қазір. Керісінше, мен өзім шығармашылық адаммын, мен үшін мен өлем жазсам маған мемлекет бір тыйым бермейді ғой. Мен журналистік жұмысыммен ақша тауып жүрмін де, өзімнің еңбек ақымды. Енді ары қарай мен шығармашылығымды дамытып, кітабымды шығарып, еңбекпен мемлекеттік тапсырыспен шықса, ол қаламақы төленеді. Немесе ары қарай үлкен жоба жасайтын болсам, оның да мен ол үшін жүгіремін. Қалай өткіземін, қалай грант алуға болады? Дәл сол сияқты әр істің жолын таба білу керек. Жәнібек мырза, келісемін екен осы сұрақпен? Бірінші жаңағы көрермен бір өткір сұрақ қойды да, праймериз арқылы Нұр Отан беделі өсе ме, жоқ әлде одан ары құлдырай ма деген сияқты. Негізінде осы праймериз арқылы Нұр Отан үлкен тәуекелге, жаңа қадамға бел болды. Бұның беделі өсетін өспейтіні ертең осы праймериз біткеннен кейін белгілі болады. Егер шын мәнінде партияішілік, былайша айтқанда, бір қоғамдағы беделді адамдар шын мәнінде таза өтіп, сол ешқандай әкімшілік ресурстарды, мысалы, болады ғой енді ол әлгі қолданылмай, мынаған дауыс беріңдер дегізбей шынымен өтетін болса, онда бұл үлкен халықтың алдында беделі өседі. Ал енді жаңағыдай
белгілі бір дәрежеде әкімшілік ресурстарды пайдаланып, мынаған берсең де бересің мысалы. Мектептің районының басшылары арқылы бүкіл көбінесе Нұр Отан партиясында мұғалімдер ғой. Соған сенің мектебің мынаған беру керек, міндетті түрде сондай беру керек деген сияқты нәрселермен айтса, онда халықтың алдында осы бүкіл праймериз деп алаулатып жалаулатып жүргеніміз бәрі күлі көкке ұшады. Бұл осы үлкен қадам болайын деп тұр. Біз осы әділетті өту керек па? Иә. Жаңа ешқандай әкімшілік әділетті өтуін өтеді, өйткені онлайн дауыс бірден Астана жақтан, Нұр-Сұлтан қаласы жақтан шешіліп, бас штаб жақтан шешіліп, ол не деді? Бірақ әлгі әкімшілік ресурс қосылу бар ғой әлгі бізде. Жергілікті жерлердің. Соған байланысты болып тұр. Шынымен өз қалауын, қалаған таңдауын, әйтпесе бұл праймериз деген бұрыннан кезілген партияның ішінде бар, бұрыннан келе жатқан нәрсе. Өйткені ана келесі сайлауға кім шығатынын дайындап алу ғой. Іріктеп алу, иә? Иә, ол енді бұны жариялап жатуы, бұл енді халықтың алдында әділ өткіземіз деген ниетпен деп ойлаймыз. Бәрі осы неден кейін белгілі болады, жаңағы сауалына жауап осы. Бұл түптеп келгенде жаңа бір азаматтық қоғам құрудың бір алғышарты, бір баспалдағы десе болады. Негізгі баспалдағы осы. Ал дәл қазір біздегі осы азаматтық қоғам бар ма жалпы, қандай деңгейде? Азаматтық қоғам қалыптасып келе жатыр. Оған азаматтық қоғам қалыптасып келе жатыр. Оны ең бірінші мына қолымызға ұстаған ұялы байланыс телефондары, әлеуметтік желі, жаһандану. Бұл қаласаң да қаламасаң да жаһандану, әлгі жаһандануда шекара жоқ қой. Ғаламторда, интернетте шекара жоқ. Бұл осы интернеттің дамуы азаматтық қоғамды белгілі бір дәрежеде қалыптастырып келе жатыр. Қазір белгілі бір заңсыздықтың өзі YouTube-қа салынып, қоғам тарапынан оған сынға ұшырап, одан кейін соның белгілі бір дәрежеде азаматтық қоғам, одан кейін халықтың ішкі мәдениетінің өсуі деген сияқты нәрселер алғышарт. Азаматтық қоғамның қалыптасудың алғышарты әуелі ғаламтор болса, соған кәдімгі сонымен санасып, билеуші партияның осындай ашық қадамға баруы азаматтық қоғамның алғышарттары. Түптің түбінде ол осы азаматтық қоғам қалыптаспай қоймайды ол кезде. Жаңа Мақпал ханым айтты, кәсіпкерлер палатасының жанынан бір жаңа орталық құрылса да, енді ол жерде де кәсіпкерлердің қаржысына, иә, бірақ өзіңіз де мысалы демеушілердің ақшасымен жұмыс жасап жатсыз ғой, мына қордың жұмысын атқарып жатсыз. Үнемі ол жерде мысалы тұрақты қаржы бола ма? Мысалы оның қаржысы жылына бір рет жаңағы бір ауылдарды аралап мастер класс өткізуге жететін шығар, иә, ары қарай не істейміз? Сол кәсіпкерлер палатасымен ақ мәселені шешуге бола ма? Кәсіпкерлер палатасымен мен ойлаймын, қазір қоғамда белсенді қозғаушы күш біздің жастағы кісілер және де бізден жоғары жастағы кісілер. Біз енді сөздің шыны керек, біздің буынның өзі кеңес одағының, бір аяғымыз кеңес одағына байланған, сол жылдары туылдық деген сияқты. Біздің арттағы буынның миындағы сигналын ояту керек, біз солай күтеміз де. Өйткені кезінде бай жаман, бай есерсоқ деген сияқты идеологиямен өскен әлгі саудагердің өзі бір ұят сияқты нәрсеге, біздің жоғарғы буындар ол сондай, ол кісілердің таным түсінігі кәсіпкерлікке келмейді. Біздікі де сөздің шыны керек. Ал енді жас буын, тәуелсіздіктен кейін туған буындар, олар мүлде жаңаша ойлайды. Солардың сигналын оята беру керек. Кәсіпкерлік, әркім мына қоғамдық қозғаушы күш кәсіпкерлік екенін және әркім өзіне жұмыс жасау керек. Әлгі ертең 9-дан кешкі 6-ға шейін бір жерде байланып ғана жұмыс істеп ойлайды ғой. Өзіне жұмыс істеу керек. Біз мектептерге соны ақырын енгізіп, жаңағы біздің еңбек олимпиадасы, жаңағы біз ашып жатқан кабинеттер, соның бәрі айналып келгенде ертең кәсіпкер буынның, елге қызмет етуші, жүрек ұлт деп соққан кәсіпкер буынның қалыптасуының шартын біз мектептен қарастырып отырмыз. Ол әлгі мысалы Қытай сияқты елдер, Жапон сияқты елдер мың жылға қояды екен ғой саясатын. Біз асықпай, ең болмаса мың жыл болмаса да 50 жылдан кейін қандай болады Қазақстан, 100 жылдан кейін қандай болады, осыған дайын болу керек, соған лайықты ұрпақ тәрбиелесек деген ойымыз. Бұл жерде тәрбие, яғни білім беру саласында да реформа керек. Ену керек соған, ақырын сигналын оята беруіміз. Білім беру қазір реформадан реформаға ұшырап жатыр ғой. Енді қаншалықты деп баға бере алмаймын, бірақ әлгі қоғам болып, қоғамдық ұйым болып бізде бір жақ шетіне шығысу ол жерде. Мынау пандемия кезінде жаңағы кешегі 42500-дің әңгімесі болған кезде жалпы халықтың көпшілігінің әлеуметтік жағдайы қандай екені белгілі болып қалды. Осы ретте жаңағындай кімнің үйінде мысалы қазір онлайн оқып жатыр, жаңағы бәленбай адам мысалы үйінде ноутбук жоқ, телефон жоқ, қиын жағдайды.
Ал осындай ұрпақты, мысалы, жаңағыдай өзіңіз айтқан руханият қызықтыра ма? Олар оған қалай уақыт табады? Жалпы осындай әлеуметтік мәселені қалай шешеміз? Белгілі бір сынақ кезінде проблемалардың беті айқын ашылып көрініп жатады ғой. Дәл сондай сынақ туды бізге де. Мен тағы да айтамын, бұл жерде руханият белгілі бір уақытқа, белгілі бір нәрсеге бола өніп өшпейді ғой ол. Қанша ғасыр өтсе де, қанша жыл өтсе де ол руханият қалмайды. Керісінше, ол дами береді, жасара береді, жаңғыра береді. Жаңа сіз айтып отырған белгілі бір материалдық қажеттіліктерге бола сіздің жаңағы өлеңіңіз немесе сіздің Әлиханыңыз кім керек дегенде әңгіме туып тұр да бұл жерде. Жоқ, керісінше. Бұл руханият өзінің орнын білет ол түрде, өрде, жүректе, жанда, тамырда. Ал жаңағы жетіспеушіліктерді қалай жөндеуге болады, не істеуге болады деген сұрақтар туса, мен жаңында айтар едім. Ел ішінде әрбір ауылда бір елін туған жерін сүйетін азаматтар болса. Бар ғой азаматтар біздің қоғамда, бүкіл ауылын көтеріп тастаған. Сондай азаматтар бізге керек, жаңағы бай деген әңгімені бекер қозғап отырған жоқ, Жәнібек мырза. Ол бай деген сөз тек қана өзінің тапқанын өзіне жинай беру керек емес, керісінше. Сол ауылдың балаларының білім алуына, тағы да басқа жаңағы күнделікті өмір қажеттіліктеріне жауап бере алатындай жағдай жасалса, онда бір тығырықтан жол шығатын еді деп отыр. Енді мемлекет өз алдына, жалпы мен бір шетінен бұл ынтымақ, береке бұрыннан келе жатқан дүниені қозғау ғой. Екіншіден, сол жастардың, сол ағаларынан үлгі алып, сол бақытта жұмыс жасауы, білім. Жаңағы азаматтық қоғамға қатысты айтар қандай ойыңыз бар? Жасыратын жоқ, кейбір дүниелер бізде енді айтылмай да қалады, халық жаңағындай кейде бір ашынып тұр жатады. Азаматтық қоғамда әртүрлі пікірлер болады, ол сөзсіз, өйткені өмірдің ақ пен қарасы секілді, көлеңкесі мен күнгей секілді ол алмасып жүріп жатады. Оның шешуші сәттерде болады, кейде орын ауысып кетіп жатады. Кезіндегі формацияның өзгеруіне байланысты, құндылықтардың өзгеруіне байланысты көп нәрсе әрине біздің көңілімізді ауыртады. Азаматтық қоғаммен де келсем, қазіргі таңда біреу-біреуді алдай алмайды. Көз ашық, көкірегі ояу, сауаты бар, өзінің пікірін ашық білдіре алады. Ал сол ашық пікірін білдірем деп, керісінше сәрекет етіп жататын, мемлекетке керісінше ақпал жасап, болмайтын дақты жала дейміз қой, әртүрлі бағытпен өзінің бас пайдасына жұмсап жататындар да адамдар бар. Яғни арандатушы топ деген бұл. Бұл жерде нақты кімнің қандай бақытта жұмсайтыны, не айтып тұрған білу керек деп. Халықты пайдаланушы топтардың да ойын біз жақсы білуіміз керек. Яғни азаматтық қоғам дегеніміз бізде қалыптасып келе жатыр. Жаңа сіз айттыңыз ғой, кітап оқылмайтын заман ғой деп. Әр нәрсенің өзінің аудиториясы бар. Қазір жастар өте сауатты, толқын мықты келе жатыр. Оны жоқ деп айтуға болмайды. Өткен жылдары енді жасыратын жоқ, жаңағы депутаттардың жалақысына байланысты бір әңгімелер туындады. Жалпы депутат десе халық кішкене бір барлығы деп айтылмайды, бірақ кішкене күмәнмен қарайтын да бар. Жалпы сенімді қалай ұялатамыз? Мына билікке деген сенімді қалай арттырамыз? Кешіріп қойыңыз, біріншіден мен депутат болған жоқпын. Бұл саяси додада менің бірінші тәжірибем десе де болады. Бұл партияішілік сайлау, яғни праймериз, оны толыққанды біз түсінуіміз керек. Яғни менде тәжірибе жоқ, мен тек шынымен эмоциямен келген, жанмен, жүрекпен келген, жаңағындай ар намыспен келген шығармашылық адаммын. Яғни мен бұл іске кірсем деп құлшынып отырмын. Ары қарай уақыт шешеді. Яғни мен қазір бара салып, өз халықтың алдында мен сендерге мынаны істеп беремін, мынаған уәде беремін деп айтып жатқан жоқпын. Мен осы уақыт түсіндіріп жатырмын. Яғни ескерту арқылы, жазу арқылы ол нәрсенің орындалуына себепші боламын, ықпал етемін деп отырмын. Сондықтан негізгі бағыт осы, ары қарай уақыт көрсетеді. Түсінікті. Жәке, сіз де өз ойыңыз қорытындылап, мынау негізгі бағыттар бойынша айта кетсеңіз.
Қысқаша. Енді уәде беруге бола ма қазір? Қазір мен өзім аудандық мәслихат. Ол жерде қаншалықты мұндан да ықпал етіп, барлықтарыңның төбелеріңнен әлгі алтын жаудырам деп, ол мүмкін емес те жағдай. Бірақ әлгі жүрген жерімізде бір қоғамды жақсартуға ықпал етуге қолдан келгенше уәде беремін деп айтып жатырмын. Бірақ мынаны есігінің алдына жол түсірем, газ түсірем деп айтып жатқан жоқпыз. Бірақ атқарған жұмысымыз мінекей. Осы арқылы біз кез келген әділеттілік жағына шығуға, бюджет қарастырылудағы кейбір елеусіз қалған мысалы, әлсіз топтар жағына бұруға, мысалы, мүмкіндік шектеулі деген сияқты нәрселер, олардың қолайлы орта қалыптастыру деген сияқты нәрселерге ықпалды қолдан келген шетеміз деп олайлыға. Бір ғана ауданның, бір ғана мәслихатының бір депутаты болып кетсек, одан да ештеңе шешілмейді, бірақ жүрген жерде айта жүру, жаңағы өзіңіз айтқандай, азаматтық қоғамды қалыптастыруға және де шынайы билікпен халықтың арасында алтын көпір болып, нақты мәліметтер бере отырып, бір-бірін жақындастыруға, соған барынша ықпал етуге тырысу менің уәдем сол. Біздің енді жалпы түскен бағытымызда, түскен мақсатымызда сол. Қазір енді президентіміз жаңағы естуші мемлекетті қалыптастыруымыз керек деп айтты ғой. Қазір енді мынау өткізіп жатқан Нұр Отан партиясының праймериз 2020 деген бір жобасы да партияшілігі. Бірақ соған бір қосқан үлестер шығар, бірақ күтер үміт көп, иә? Күтер үміт көп. Үлкен өзгерістердің басы праймериз деген үмітпен түсіп жатырмыз. Бұған дейін енді мемлекеттік қызметте болсаңыз да, бір саясатқа, саяси өмірге араласпаған шығарсыз қазіргідей, иә? Қандай да бір ішкі жан дүниеңізде өзгеріс болып жатыр ма? Қорқыныш жоқ па дегенде енді? Жоқ, аса бір қорқыныш жоқ. Өйткені бұны былайша айтқанда жаңағы біздің лағат ұрпақ жобасы 10 жыл бойы жұмыс істеп келе жатыпты. Сондағы мақсатымыз әлгі балаларды бір салауатты ұрпақ қалыптастыру, артымыздан жақсы ұлағатты ұрпақ қалыптастыру. Осының өзі негізінде саясаттың көкесі осы деп ойлаймын. Былай қарап тұрсам, екеуіңіздің де бағдарламаларыңыз бір бірімен ұштасып жатыр, сәйкес келеді екен. Енді алдағы уақытта осындай бір бәсекеде жеңіп, ары қарай бір қоғамдық саяси өмірге араласып, бір қызметке тұрып жатсаңыздар, осындай мәселелерді жоғары жаққа жеткізесіздер, жаңағындай өзіңіз айтқандай үн қосасыздар деп ойлаймыз. Халыққа айтар бір ауыз қорытынды сөздеріңіз болса. Қазақстан ортақ шаңырағымыз, әрбір азамат, әрбір жас өз туған жерінің патриоты. Ал осы бар игіліктерімізді ортақ қазынаға айналдырып, бағаналы бәйтерекке айналдыру, ол әрбір жастың борышы. Сондықтан тек бірге болайық, жұмыс жасайық, сөзден іске көшетін уақыт жетті деп ойлаймын. Ал жаңағы өзінің шынымен де елдік мақсатта қызмет етем, үн қосам дейтін және сол осы додаға түсіп жатқан барлық жастарға сәттілік тілеймін. Тек берекетін берсін. Біз де сіздерге сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта халық қалаулысы болып жатсаңыздар, осы айтылған уәделеріңізде тұрып, осындай үлкен мәселелерді жаңағы көтересіздер деп ойлаймыз. Көп рахмет студиямызға келгендеріңізге. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмәм. Егер партия мүшесі болсаңыздар, алдағы сайлауда сіз де өз таңдауыңызды жасай аласыз. Аман саулықта жүздескенше.